укроп. Бұл өсімдік ас әзірлеуде кеңінен қолданылып, тамаққа ерекше дәм беретін тамаша дәмдеуіштердің бірі. Аскөктің адам ағзасына пайдалы екені барлық жерде мәлім. Сондықтан оны көп тұтынады. Бірақ оның емдік қасиеттері жайлы көп адам біле бермейді. Аскөктің пайдалы қасиеттері. Аскөктің пайдалы құрамы дизентерия, диарея, жұқпалы аурулар кезінде, ұйқы бұзылғанда жақсы көмектеседі. Ол қан қысымын төмендетіп, жүйке жүйесін тыныштандыруға қабілетті. Бүгін сіздерге үй жағдайында аскөктен дәрі жасауға арналған рецепттер ұсынамыз. Бұларды кез келген адам көп шығынданбай жасауға болады. Бірінші, көздің өткірлігі төмендеп, көз тез шаршайтын болса, сізге аскөктің тұқымы көмектеседі. Ол үшін аскөктің тұқымынан компресс жасау қажет. Аскөктің тұқымын дәкеге салып, біраз уақыт жылы жерге қою керек. Содан соң оны көзге 20 минут қоямыз. 20 минуттан соң көзіңізде айтарлықтай жеңілдіктер сезіледі. Бұл әдіс сондай-ақ көз айналасындағы әжімдерді де тегістейді екен. Ісіну және қабақтың қызаруын азайтады. Екінші, аскөкті кептіріп алып, жағып, оның күлін жазылмай жүрген жараға сепсе, ол тез жазылады екен. Ұрық дәнін ұнтақтап, ауызға салып жүрсе, ыстықты қолма-қол тыяды. Үшінші, оның ұрық дәнімен қоса кептірген сабағының ұнтағынан 2 ас қасық салып, жарты литр суға қайнатып ішсе, ішті жүргізіп, асқазанды ішекті тазалайды екен. Төртінші, қарапайым тұнба. 1 ас қасық кептірілген аскөкті 0,5 литр суға салып, 1 сағат тұндырамыз. Дәрі дайын. Бұл тұнбаны жарты стаканнан күніне 3 рет ішу қажет. Бұл тұнба асқазан, ішек ауруларына пайдалы екен. Диарея, іштің қатуы, яғни запор сынды ауруларды емдейді. Жас аналарға аскөкті көп тұтыну өте пайдалы және психологиялық аурулар кезінде де таптырмайтын құрал болып табылады екен.